Төлебе ауданында мектептерде оқушы саны көбеюіне байланысты қосымша ғимарат пайдалануға берілмек. Соның бірі аудан орталығында орналасқан номері 5-ші мектеп гимназиясына тесілі. Онда қосымша жаңа ғимарат құрылысы аяқталып, келер айда пайдалануға берілмек. Толығырақ тілші тарқатып айтады. Номер 5-ші мектеп гимназиясына оқу блогы, асқана, спорт залы, кітапхана және шеберханамен қамтылған жаңа ғимарат салынып жатыр. Жобаның жалпы құны 434 миллион 971 мың теңге. Қазіргі таңда нысанның бірінші, екінші қабатының қышы қаланып, шатыры жабылды. Ал сыртқы қабырғасы металл сайдингпен қапталып, ішкі әрлеу жұмыстары тәмамдалды. Бүгінгі таңда құрал жабдықтар орнатылып, сыртқы абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Толығымен жерде оқу блогы жаңағы өзінің сол порталармен келіп жатыр. Оқушылар отыратын бәрі несімен құрал жабдықтармен қамтылатын болады. Және де асханасының барлығы жаңағыдай өзінің заманауи қазір неге сай қамтылған құрал жабдықтармен. Бәрі қазіргі таңда әкелініп құрал жабдықтар орнатылды. Құрылысты Қаратау ЛТД жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізіп, сапасына 5 жыл кепілдік беріпті. Барлық техникалар заман талабына сай жасалған, дәретханалар да іште орналасқан. Және үлкен спорт залы толық жабдықталған. Ескі ғимарат пен жаңасының арасында үлкен дәлізде салыныпты. Бұл жерге бұрын өзі 50-60 жылдардағы салынған мектеп, бұл жақтың адам санын көбеюіне байланысты. Осы жердің жаңағы орыс мектебі болып саналады. Сол себепті қазір бастауыш класқа арнайы оқу блогын қосып, асханасымен жаңағы спорт залымен салып беріп жатырмыз. Талапқа сай. Қазір бұл жерде ешқандай не болмаған, жаңағы арсаны площадкасы болған, ескі жаңағы бұрынғы ескі мектептің ғимараттары ешқандай болмаған, қосымша блок қосылып отыруға бұл жерге. Төлебе ауданы бойынша 67 мектеп бар. Қазіргі таңда карантин салдарынан 15 мектеп штаттық режимде жұмыс жасап, 33 білім мекемесінде кезекші сыныптар ашылған. Ал номер 5-ші мектеп гимназиясында тек 1-ші сыныпта 109 оқушы бар білім алады. Олар 8 топқа бөлініп, барлық санитарлық талаптарға сай білім алуда. Төлебе ауданынан Арайлым Байзақова, Бағлан Байзақов, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.